Сәлем, достар, мен мистер Майкс. Şimdi достар, мен алдыңғы серияда айтқанмын, інімнің туған күнін өткіземіз деп. Және де біз уже мен түсіріп жатыр, камераға көріп тұрғандарыңыздай, аздап болуы тұр. Міне, қазір туған күн иесіне барғанда кездесетін боламыз. Және де, достар, біз уже туған күн иесіне жеттік. Қайдасың? Йо-йо. Жош бар. Достар, міне ол. Так, достар, мына біз мына жақта жүр. Хаппа, хаппа. Хаппа. Достар, яғни мен сіздерге өзімнің түрімді туған күн біткеннен кейін көрсетемін. Достар, бұл өте күшті минут, біз қазір тағы шығып береміз. Я, достар, мен осы видеоны Арука KZ-қа жіберетін боламын. Қараңыздар, реклама. Достар. Қараңыздар, қандай салқын. Достар, мінекей далам. Бірақ та шықпайтын сияқтымын, онсыз да ауырайын деп тұрған адам едім. Сондықтан да шықпаймын. Достар, міне дала, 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 дала. Достар, бүгінгі видеода қызық болмай қалды. Себебі кеше бізге басқа жақта өткіземіз деген, яғни одақ керемет болатын, бірақ та біз осы жақта өткізетін болдық. Достар, біз уже мына видеоны түсіргенге 1 минут болды. Бірақ 10 минут болу керек бұл видео. Ал, достар, біз қазір, ой, блин, ана жаққа бару керек. Блин, Макс сияқты күшім болса ғой деген жерге келіп қойдым. Не? Келіп қойдым. Вот. Достар, міне, мына жақта киім алмастырасың. Хоппана. Сен қазақ кейбордта қарасай. Сен Міне. бүйтсең не? Қазақ кейбордқа кірді, потом мына фонды бассауды бас, мынаған кір. Ә, сен қазір әлеумет Сосын мына нөлге апар, нөлге. Нөлге қой, одан кейін. Нөлге қой. 100-ге қойма, 100-ге қойсаң. Достар, мен ана бәледен қашып кеттім. Өйтіп бүйтіп. Ай, достар, біз қазір мен айнаға өз түрімді көрсеткім келеді. Достар, міне, мен түрім осындай. Телефонда осындай, бірақ та чехолды алмастыр деп жүрмеңдер. Себебі мен чехолды алмастырғым келмейді. Себебі мен қызыл цвет жақсы көремін. Мына телефонның сабын ғой. Үш, екі. А! Сабын кетті, енді жуу керек. Аха. Болды, енді оны кептіру керек. Өтіңіздер, достар. What the? Достар, біз мына видеоны түсіргенге 3 минут болды. Біз әлі 4 минут болу керек. Ой. Қайдағы 4 минут? Әлі 7 минут болу керек. Достар, алдыңғы видео ютубқа өтпей қалыпты. Білмеймін, монтаж дұрыс болмады ма, бірақ та қайтадан түсіру керек болды. Бірақ та мен қайтадан түсірмеймін. Камера қарай қойып тұрсам осылай. Жақсы, достар, ал біз енді кеттік. Міне, жан жағымызға қараймыз да кеттік. Ана қараңдар, жарысып келе жатқандар бүйтіп өте сасық. Ана жарысып жатыр. Тупить етіп. Ал біз айнаға қарап тұрамыз. Вау, неткен әдемі. Достар, бүгінгі видео мен негізі қатты қызық болады деп ойлағанмын. Бірақ та девушки, әйтеуір бәле, ал біз, достар, қараңыздар, балықтар. Вау, балық, балық қалай. Міне, достар, мен при видео жасай алмаймын, себебі оған компьютер керек. Компьютер балық. Достар, балық камерадан қорқамын. Сен фото түсіріңізші. Аха, фотоға түсіріп алдым. Достар, мына бұлым көрсетіледі екен. Сіздерге бұлым көрсетілетін шығар. Қарық өте өзінше. Достар, бұл менің жақсы көретін балығым, алтын балық. Тектегілерде болушы еді ғой, білесіздер ма? Қайдан ол? Балықта бір шек көріп тұрмын. What? Достар, әне балалар, бірақ та мен мына жаққа қалай келіп алғанымды өзім де білмей тұрмын. Просто былай келдім, все, осылай. Достар, что-то мен өз өзіме сенбей жатырмын. Өзі біресе келіп, біресе шығып кетемін. Блин, деп біткім келіп тұр, жақсы ма? Өзіме қарап тұрамыз. Достар, болды. О, қараңыздар, о, балық. О, алтын балық. Привет. Басқа балықтар қайда? О, достар, қараңыздар. Болды. Достар, егер осы фотоларды көргілеріңіз келсе, менің инстаграм парақшама жазылыңыздар. Хош. Достар, айтпақшы, мен осы видео жалғасын сілтеменің астына қалдыратын боламын. Ал өзіміздің түрімізді көрсетейік. Достар, міне, мен уже өз түрімді көрсетіп жатырмын және де видеоны аяқтай қойыңыз. Мен видеоны аяқтайын деп жатырмын. Егер, достар, осы серияға көп лайк жинайтын болсаңыздар, мен тағы да түсіремін. Яғни уже 5-6 сағат, жыл, ай, күн, ғасырдан кейін шығатын шығар осы видео. Ойнамайтын қайда ғасыр, ғасыр оншама телефон сынып болады ғой. Сондықтан да, достар, егер осы видеоға лайк жинап кетіңіздер және де подписываться етіп қойыңдар, сонда және де Қашық қаласындағы колокольчикті пым деп басып қойыңдар, сонда жақсы болушы еді. Және де, достар, 5-6 минуттан кейін мына серияның жалғасы шығады. Сондықтан да барлықтарың лайк басыңдар, каналға жазылыңдар және де достар, тек камераның ашына түсіп қояйын, не бар ішінде. Мынаның құпиясын зерттеп алдым. Достар, мен уже қолымды тықтым, сөйтсем қабырға екен. Достар, ей, және де қасындағы колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Макс Макс. Сау болмаңыздар.